Бірыңғай байланыс орталығына көшу әлеуметтік және зейнетақымен қамсыздандыру қызметін үйлестіру шеңберінде жүзеге асырылды. Мұның бәрі мемлекеттік қызметтер жүйесін ашық әрі қолжетімді етеді. 1 шілденен бастап 14-11 байланыс орталығы өз қызметін тоқтатты. Сондықтан біз 14-14 бірыңғай платформасына көштік. Мұнда сіз бірнеше бағытта кеңес ала аласыз. Байланыс орталығында 44 оператор жұмыс істейді. Олар таңғы сағат 9-дан кешкі 6-ға дейін үздіксіз байланыста. Күн сайын мұнда шамамен 100 телефон қоңырауы келіп түседі. Біз қоңырауларға жауап беріп, әлеуметтік саладағы адамдарға кеңес береміз. Сұрақтардың көпшілігі халыққа қызмет көрсету орталығына кезекке тұруға қатысты. Бұл ұялы телефондар жоқ немесе ЕГОВ порталына кіре алмайтын адамдардың тарапынан туындайды. Мысалы, азаматтардың мобильді базаға нөмірлерін тіркеу деген сияқты қызметтерге қатысты хабарласады. Орталыққа бейне байланыс арқылы да хабарласуға болады. Операторлар егов.кз порталы қызметіндегі мәселелер бойынша толық кеңес береді. Тілек Қайыржан, Аслан Абуталипов, Павел Соловьев, Әнуар Нығмеджан, Көкше ақпарат.